Сапалы біліммен саналы тәрбие беруді жас ұрпаққа сіңіруді мақсат еткен білім ордасында өткен шара ерекше. Таңдаулы деген баяндамалар конференцияға қатысушыларға жол тартты. Алдымен доцент Қани Исаевтың алғы сөзі тыңдалып шараны ашып берді. Әрине, орта кәсіптік оқу орындарында мамандарды дайындау, кәсіпке бауыру сапасының жоғарылату қай кезде де болмасын өзекті мәселе болып қала бермек. Алайда қазіргі жаппай жаһандану жағдайында әлеуметтік экономикалық өзгерістермен қатар мамандардың сапалық көрсеткіштеріне деген талаптар күшейе түсуде. Оның негізгі себептерінің бірі ретінде болашақ мамандарды қоғамның озық инновациялық күші, оның стратегиялық ресурстар ретінде қарастыруымызға байланысты. Ахмет Яссауи сопылық ілімі және қазақ поэзиясы, филология ғылымдарының кандидаты доцент Сапарбек Ергөбектің баяндамасы осы тақырыпты қамтыды. Кезінде дінтану мен әдебиеттің тұтастай тұралаған шағын баяндама өзегі етіп көрсетті. Колледждің жұмыс жасап жатқанына, ұрпақ тәрбиелеп жатқанына 10 жыл толған, сол күнге арналған конференция өтіп жатыр. Бұл білім саласындағы, мәдениет саласындағы үлкен іс деп ойлаймын. Жалпы бұл колледж жыл сайын осындай өздерінің студенттерін, оқушыларын тәрбиелеуде, жақсы іске бейімдеуде жыл сайын ғылыми-теориялық конференция өткізіп келе жатыр. Бірақ биылғы конференцияның жөні бөлектігі ол колледждің 10 жыл ішінде қаншалықты ұрпақ тәрбиеледі, қанша шәкірт тәрбиелеп шығарды және оларды қандай деңгейде тәрбиелеп шығарды деген бір қорытынды іспеттес, 10 жылдық қорытынды іспеттес бір жақсы конференция болды деп ойлаймын. Түркістан кәсіби педагогикалық колледждің 10 жылдығына арналған керемет бір конференцияның куәсі болып отырмыз. Бұл конференцияда колледж өзінің 10 жыл жүріп өткен жолына тоқталып өтті. Бұндағы ең біздің қызыққанымыз немесе таңғалғанымыз немесе қуанғанымыз осы колледжді бітірген студенттер 100% жұмыспен қамтамасыз етілді деген дерек бізді үлкен қуантты. Және бұл конференциясы өз деңгейінде өтті. Жылда колледждің алған жұмыстарына есеп беру мақсатында болды. Конференцияны ұйымдастырудың мақсаты 10 жылда біз қандай белестерге жеттік, не алдық, балдарға не бере алдық. Соған өзіміз есеп беру ретінде өткізгенде жөн көрдік. Бұнда айтпағымыз біздің өткен оқу жылында бітірген балдарымыздың 100% жұмысқа қамтылуы. Бұл өте үлкен нәтиже, оң нәтиже. Сондықтан бұл конференция біздегі мынау телевидение Тұран Түркістан өздері куә болып отыр, жылда келеді. Өткізіп жатқан конференциямыздың жалғасы, соны паш етейік дедік. Оның үстіне міне біздің осы оқу жылында колледжден бір техника ғылымдарының кандидаты, қауымдастырылған профессор, бір PhD доктор, екі оқытушымыз Астана қаласында Назарбаев университетінің жанынан құрылған педагогикалық шеберлік орталығында білімдерін жетілдіру үстінде. Қытай және Орталық Азия интеграциялық байланыстар және бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайту Талғат Тобағұлов жасаған баяндама айдары осы. Сұлтанбек Қожанұлының да шығармашылығы кеңінен шыңдалған уақытта жетті. Жиылғандар жан-жақты әрі тың тақырыптармен қанықты. Мемлекеттің тікелей демократияның даму деңгейіне байланысты саяси жүйенің қатерлерге төтеп беру мүмкіндіктеріне демократиялық институттардың қоғамға еніп даму қарқындылығын анықтаушы факторлерді қарастырмалады. Биполярлық әлемнің күйі кеңес одағы Азия мемлекеттерінің дамуын айқындаушы жаңа бағыт қалыптастырушы кезең шеңберінде демократияландырудың процесін жүзеге асыру мәселесі туындады. Өтпелі кезеңді бастан кешкен Орталық Азия мемлекеттері үшін қоғамда демократиялық институттардың пайда болып қана қоймай, қоғам дамуын жеделдетуші құрал ретінде функционалды қызмет атқару маңызды болып табылатынбыз. Педагогика мен практиканы ұштастырған баяндамасын баға жеткізді. Негізгі тақырып педагогикалық мамандықтарға арналған іс тәжірибенің жеке түрлеріне оқу бағдарламаларын ұсыну. 1990 жылғы шілденің 22-ші шілдесінде жарияланған «Жастар болар елге еге» және «Алматы ақшамы» газетінің 1990 жылғы қазанның 29-ында жарық көрген
ары барға айтпай тер кесек баратты мақалалары жарық көрді. Осы екі жарияланымында Сұтанбектің журналистік, ақындық, әдебиетшілік қабілеті төңірегінде ой қозғайды, өз пайымдауларын білдіреді. Сұлтанбек Қожановтың шығармашылығы жайында сөз қозғағанда, біз оны төмендегідей екі топқа бөліп қарастыруға тиіспіз. Біріншіден Сұлтанбек Қожанов журналист, публист, аудармашы. Екіншіден Сұлтанбек Қожанов әдебиетші, ақын, ағартушы, ұстаз. Сегіз қырлы бір сырлы тұлғаның шығармашылығы жайлы тұңғыш рет Сұлтанбек Қожанов шығармалары атты деген атпен репрессияға ұшыраған қазақ зиялыларының мұрасын зерттейтін арыс қоры Алматы баспасынан 2009 жылы кітап шығарды. Педагогикалық іс тәжірибе студентке дағдыны іскерлікпен қамтамасыз ете отырып, оқу тәрбие жұмысында шығармашылық өсуіне жағдай жасайды. Олардың жоғары оқу орнында арналған теориялық білімдерін бекітеді және болашаққа педагогикалық міндеттерді шешуде көмектеседі. Сондай ақ қоғамдағы жаңа әлеуметтік экономикалық жағдай әлемнің мәдени және білім кеңістігіне ену, өркениетті елдердегі педагогика ғылымы және білім беру жүйесі дамуының қазіргі кездегі тенденциялары әлемдік деңгейдегі педагогика ғылымдарындағы жинақталған тәжірибелерді талдау нәтижесі педагог мамандығын сапалы етіп дайындауды қажет етеді. Жалпы бағаналы білім ордасы бұдан алдында бірнеше конференцияларды ұйымдастырып келеді. Мәселен, Жұмакүл Махамбетованың 63 жылдығына арналған шара да өз алдына бір төбе. Ендеше аталған шараның да ауқымы алдағы уақытта кеңейе түсер деген сенім бар. Ақмарал Ғаниқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.